Өңірдің бас полицейі Сарқытбай Құсайынов жеке құрамның гарнизондық сап түзеуін өткізді. Іс-шара барысында бөлімшелердің қызмет атқаруға дайындығы тексерілді. Қызметкерлердің тәртібі, сыртқы келбеті, материалдық техникалық жабдықталу және жалпы жауынгерлік әзірлігіне ерекше назар аударылды. Жұмыс сапары Талдықорған қаласының аулалық аумақтарынан басталды. Басшы тұрғындармен кездесіп, олардың ұсыныстары мен өзекті мәселелерін тыңдады. Барлық өтініштер бақылауға алынып, жауапты қызметкерлерге жедел шаралар қабылдау бойынша нақты тапсырмалар берілді. Жалпы қалай түнгі уақытта тыныш па? Тыныш та. Борлы. Қауіпсіздік жағынан қалай тыныш па? Иә. Осы демалыс күндері өзіміз шығып, осы аралар ең бастысы қоғамдық қауіпсіздік, елде тыныш болу керек. Соның жігіттер күндіз-түні жұмыс істеп жатыр. Сонымен қатар патрульдік нарядтардың қызмет тексерілді. Бағыттардағы жұмыс тиімділігі, өзара іс-қимыл және құқық бұзушылықтарға жедел әрекет ету деңгейі бағаланды. Бұдан әрі назар қаланың орталық бөлігіне аударылып, профилактикалық жұмыстарды күшейту және жол қозғалыс тәртібін бақылау мәселелері қаралды. Жастар көп жиналатын орындарға ерекше көңіл бөлінді. Осы бағытта статус түнгі клубы тексерілді. Қауіпсіздік қызметінің жұмысы, оның ішінде бейне тіректегіштерді пайдалану деңгейі зерделенді. Сондай-ақ бейне бақылау жүйесінің жұмысы тексерілді. Мұндай орындар жастардың бас қосу уақытын өткізетін негізгі алаңдарының бірі болғандықтан, олардың қауіпсіздігі басты назарда екені атап өтілді. Біздің басты міндетіміз азаматтардың қауіпсіздігі. Біз тек оқиғаларға жауап беріп қана қоймай, олардың алдын алуымыз керек. Халықпен тығыз байланыста болып, оларды тыңдап, туындаған мәселелерді жедел шешу әрбір полиция қызметкерінің кәсіби борышы деп атап өтті Сарқытбай Құсайынов.